Саламатсыздар. Бүгін инженерлік механика пәнінің статика бөліміне арналған есептеріне тоқтаймыз. Менің аты жөнім Жоламанова Зәуре Қамзақызы, Софи Утебаев атындағы Атырау мұнай және газ университеті профессорымын. Сонымен статика есептері, яғни жинақталған күштер системасы тақырыбында бірнеше есептер шығарайық. Бірінші мысал. Бағананың А нүктесінде үш күш әсер етсін. X осімен бағытталған F2 күші және вертикаль өске ауытқып альфа бұрыш ауытқитын F2 күші, F1 күші және үшінші күш F3 күші жүктелсін. Бұл жерде күштердің мәндері F1, F2 және үш күшіміз үшеуінің мәндері бірдей. 10 ньютонға тең. Және ауытқу альфа бұрышы 30 градус. Есептің шартында бүкіл күштердің AX өсіне қатысты проекцияларының қосындысын табу керек болсын. Сонымен барлық күштерді X өсіне проекциялайық. Байқап отқандай, бұл жерде F1 және F3 күштері бір-біріне тең біріншіден, және ауытқу бұрышы бірдей болғандықтан, бұл жерде біздер былай деп жаза аламыз. F барлық күштердің AX өсіне қатысты проекциясы. Бірінші F2-ден бастайық, X-тің бойымен жатыр F2 және плюс екеселенген деп жазуға да болады, немесе әрқайсысын жеке-жеке жазуға болады. Сонымен, егерде F1 күшін проекциялайтын болсақ, міне тұр проекциясы F1 X-іміз. Мынау альфа бұрыш болатын болса, мына бұрышымыз альфа. Сонда F1 X дегеніміз F1 көбейтілген синус альфа. Және сол сияқты екінші күште F3-іңіз ол да синус альфаға көбейтеміз. Енді ары қарай мәндерін орнына қояйық. Сонымен барлық күштердің AX өсіне қатысты проекцияларының қосындысы 10 плюс келесі күшімізде 10 синус 30 градус 2-ден 1. Келесі ол да 2-ден 1. Мәні қанша болады? Так, 10, 5, 5, 20 болады. Яғни жауабы барлық күштердің AX өсіне қатысты проекцияларының қосындысы 20 ньютонға тең. Келесі, екінші мысал. Абсолют қатты дене берілсін. О нүктесінде 4 күштер жүйесі жүктелсін. Бірінші күшіміз координат системасына бекітейік. О нүктесін. Яғни бірінші күшіміз F1 күші X өсінен альфа бұрышына ауытқысын. Келесі F2 күшіміз X өсінен бета бұрышына ауытқысын.
Келесі үшінші күш F3. Вертикаль Y көсінен гамма бұрышына ауытқысын. Және төртінші күшіміз Y көсімен бағытталсын. Сонымен есептің шарты бойынша F1 күшіміз 1 ньютон, F2 күшіміз 2 ньютон, F3 күшіміз 3 ньютон, F4 күшіміз 4 ньютон. Және әрбір күштердің осы ауытқу бұрыштары берілген болсын. Альфа 30 градус, бета 45 градус, және гамма 60 градус. Барлық күштердің Y көсіндегі проекциясының қосындысын анықтау керек болсын. Y. Сонымен проекциялайық. Енді байқап отырсыздар, F4-тен басқа күштер барды белгілі бір бұрыш жасап орналасқан. Сонымен вертикаль өске проекциялайық. Бірінші F1 күшін. Мына әрі қашықтық F1 Y. Жазайын. Барлық күштердің Y көсіндегі проекциясы тең болады. Бірінші күшке байланысты. Мынау альфа болса, мына бұрышымызда альфа болады. Сонда F1-дің таңбасы оң, Y көсімен бағытталып тұр. Косинус. То есть жоқ, синус. Синус альфа. Келесі күшіміз. Проекцияласақ. Мынау бета болса, мынау бета. Ол да оң таңбалы. F2 синус бета. Және соңғы F4 күшін жазам қазір. Мына әрі қашықтық F3X-ті береді. FY көрсетіп қояйық. 2Y-ті X деп Y. Сонда бұның мәні вертикаль. Керісінше, біріншіден таңбасы минус болады, төмен қарап тұр. F3 косинус гамма және F4 күші Y көсімен беттесіп жатыр. Бағыты оның қарама қарсы. F4 минус. Енді мәндерін орнына қояйық. Сонымен барлық күштердің Y көсіндегі проекциясының мәні тең болады. Бірінші 1 метр, 1 ньютон, то есть синус 30 градус 2-ден 1-ді береді. Плюс F2-міз 2 ньютон, синус 45 градусымыз түбір асты 2 бөлінген 2, минус 3 ньютон, косинус 60 градус 2-ден 1-ді береді. Және минус бұл 4 ньютон. Есептейік. Сонымен мына жерде 2 мен 2-ні қысқартып жіберуге болады. Мына жерде 1,5 пен 0,5 бұл жерде 1 қалады. 5, 5-тен 1,141 алатын болсақ, минус 5 плюс 1,141 бұл бізге береді 3,50. Так, 59 ба? Так, 4, так, 1. Так, 59, 3,50. Тек таңбасы минус әрине. Яғни жауабы барлық күштердің Y көсіндегі проекциясының мәні минус 3,59 ньютонға тең болды. Бұл екінші мысалымыз. Жауабы.
Келесі үшінші мысалға келейік. Үшінші мысал. Екі күштің тең әсер етушісі берілген. R 8 ньютон. Осы тең әсер етуші күші X өсімен альфа бұрыш жасайды, 30 градус жасап орналасқан. Бірінші және екінші күштің арасындағы бұрыш бетті 60 градус. Есептің шарты бойынша F1 күшін анықтау керек. Енді суретін салайық. Бұл жерде шартта F1 күші X өсімен бағытталған деп көрсетілген, айтылған. Сонымен бірінші O нүктесі делік, координат бас нүктесіне координат системасын салайық. X, Y. F1 күші X өсімен бағытталған. F2 күші бірінші күшпен екеуінің арасында бұрыш 60 градус бетта делік. Енді тең әсер етушін көрсетейік. Яғни берілген осы күштердің тең әсер етуші. Сондықтан параллелограммдар аксиомасына сүйене отырып, параллелограммға толықтырайық. Параллелограммның қабырғалары осы күштердің мәндерімен анықталады. Параллелограммға толықтырдық. Осы екі күштің тең әсер етушісі шыққан параллелограммның диагоналі арқылы өтеді. Сонда есептің шарты бойынша бұл жердегі тең әсер етуші күш пен X өсіндегі арасындағы бұрыш ол альфа бұрышы. Сонда схемаға қарап отырып, суретке қарасаңыз, бұл жердегі мына ауытқы бұрышы 60 болатын болса, онда мына бұрышта 30 градус болып тұр, альфа болып тұр. Себебі беттамыз бізде есептің шарты бойынша ол 60 градус. Яғни, егерде мына бұрышымыз альфа болатын болса, онда мына жердегі мына бұрыш альфа болса, онда мына бұрышымызда альфа болғаны. Біз білеміз да, ішкі бұрыштардың қосындысы 180 болу керек. Егер альфа 30 градус 60, сонда мына ішкі бұрышымыз бізде 120 градус болып тұр. 120 градус болып тұр. Енді есептің шартында тек қана F1 күшін анықтау керек. F2 күші туралы ештеңе көрсетілмеген, айтылмаған, сұралмаған. Сондықтан бұл жерде синустар теоремасын пайдалана отырып, біз бұлай деп жаза аламыз. Яғни тең әсер етушінің қарсы жатқан бұрыштың синусының қатынасы, мысалы 120 градус. Келесі сұралып отқан F1 күшінің өзінің қарсы жатқан бұрышқа қатынасы екеуі бір-біріне тең. Синус 30 градус. Мұны мәндері бәрі де белгілі. F1-мізді осы жерден анықтайтын болсақ, ол R синус 30 градус бөлінген синус 120 градус. Енді мәнін қойайық. 8 ньютон. Синус 30-мыз 2-ден 1. Ал синус 120-ны егер жүктейтін болсақ, 90 плюс 30 градус деп жүктейтін болсақ, ол косинус 30 градусқа тең, немесе 0,807 немесе 66 деп көрсетуге болады. Сонда есептеу барысында оның мәні 4,169-ға тең болады екен. Сонда жауабы бұл есептің F1 күшіміз мәні 4,619 ньютонды тең болады екен. Сонымен статиканың есептеріне қарастырдық. Бүгін
бүгінгі тақырыпты толықтай аяқтадық. Назарларыңызға рахмет.